Ассалаумағалейкум, қадірменді отандастар. Джаки Шеф пен оның командасының жаңа журналистік зерттеуі Назарбаевтар, Тоқаевтар және олардың туыстары араб әмірліктерінде миллиондаған долларға жылжымайтын мүлік сатып алғанын анықтады. 70-тен астам елдің журналистері Дубайдағы мыңдаған нысан жөніндегі деректерді талдап, зерттеген. Олардың қолына негізінен 2020 және 2020 жылдары жасалған келісімдер туралы құжаттар түскен. Және өте қызықты деректер ашылды. Мысалға, Назарбаевтың араб елдерінде бірнеше азаматтығы бар екен. Сұмдық. Алдында Мәсімов Еуропа азаматы екені анықталған, енді қалмақшалда паспортын ауыстырған екен. Халқым, біздің заңда басқа азаматтықты алуға болмайды. Егер заңды бұзғаны үшін Дариға мен Нұрсұлтан Назарбаевтарды Жакишев айтқандай түрмеге қамау керек десеңіздер, лайк басыңыздар. Біздің биліктің батылдығы бұндайға жетеді ме? Комментарийге жазыңыздар. Қазір белгілі болып отырған деректерге қарағанда, Қазақстанның бұрынғы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жақын, жуығы мен маңайында жүрген адамдар да жылжымайтын мүлікке иелік еткен. Атап айтқанда, оның тоқалы Әсел Құрманбаева, немере інісі Қайрат сатып алды анасы, екі әйелі және олардан туған балалары, парламент мәжілісінің бұрынғы төрағасының отбасы, орталық сайлау комиссиясының бұрынғы төрағасының отбасы мүшелері және басқалардың дүние мүлкі бар. Біріккен араб әмірліктерінде жылжымайтын мүлкі бар қазақстандықтар туралы ақпаратты власть басылымының журналистері зерттеді. Басылым жылжымайтын мүлік иелерінің, негізінен бұрынғы және қазіргі жоғары лауазымды шенеуніктер мен жұбайларының, балалары мен ата-аналарының, аға әпкелерінің аты жөнін, сондай ақ иелігіндегі мүліктің құнын жариялады. Жарияламас бұрын зерттеуде аталған адамдарға осы мүлік жөнінде түсіндіріп беруін сұрап сауал қойған. Бірақ олардың бірен саран ғана жауап берген. Назарбаевтың тоқалы және немере інісі. Зерттеу авторларының жазуынша, Қазақстанның бұрынғы президентінің немере інісі, жымқыру қылмысы бойынша сотталған Қайрат Сатыбалды мен оның отбасы мүшелерінің иелігінде ауданында орналасқан, құны 22 миллион доллардан асатын 5 пәтер болған. 2022 жылғы қаңтар оқиғасына дейін Қайрат Сатыбалды Қазақстандағы ең ықпалды адамдардың бірі болды. 2022 жылы наурызда ол мемлекеттік компаниялардан ұрлап жырлаған деген күдікпен қамауға алынып, кейін сот үкімімен 6 жылға түрмеге қамалды. Кейін Қазақстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі сатып алдының иелігіндегі жүздеген миллиард теңгенің активтері мен ақша қаражаты мемлекетке қайтарылды деп мәлімдеді. Лас басылымының жазуынша, Қайрат Сатыбалды мен оның әйелі Әсел Бақтиярқызының иелігінде болған Дубайдағы пәтерлер қазір басқа адамдардың меншігінде. Нақтырақ айтқанда, Бақтиярқызының иелік еткен жылжымайтын мүліктің бір бөлігі ресми түрде оның әпкесі мен жұбайына тиесілі, бұл екеуіне Қазақстанда іздеу жарияланған. Қайрат Сатыбалдының анасы Светлана Назарбаева мен тағы бір әйелі Саида Қанатбекқызы әлі күнге дейін әлгі жылжымайтын мүліктің бір бөлігіне иелік етеді. Журналистік зерттеуде Қазақстанның бұрынғы президентінің тоқалы Әсел Құрманбаева ауданындағы құны 270 мың доллардан асатын пәтердің иесі ретінде көрсетілген. Бұрынғы президенттің басқа туыстарынан айырмашылығы Құрманбаева 2022 жылғы қаңтар оқиғасынан кейін қызметінен айырылған жоқ. Әлі күнге дейін Астана балет мемлекеттік театрының арт-менеджері. Мәжілістің бұрынғы спикері мен ОСК бұрынғы басшысының әйелдері. Парламент мәжілісінің бұрынғы төрағасы Нұрлан Нығматулиннің әйелі Венера Баймырзаеваның иелігінде жалпы құны 43 миллион доллардан асатын 50-ден астам жылжымайтын мүлік болған. Нығматулин 2022 жылы қызметінен алынғаннан кейін көптің көзіне түспейтін болған. Ол өзіне және бауырларына қарсы қылмыстық істер қозғалыпты. Мыс деген алып, қашпа әңгімелерге байланысты түсініктеме бермеді. Ондай ақпараттар ресми түрде расталған жоқ. Нығматулиннің отбасы Қазақмыс және Ордабасы атты екі топпен бизнесте тығыз байланыста деп жазады зерттеу авторлары. Кейінгі топтың негізгі иесі ретінде кәсіпкер Дінмұхамед Ыдырысовтың аты жөні аталады. Венера Баймырзаева Дінмұхамед Ыдырысовтың әйелі Магда Ыдырысовамен бірге 40-тан астам пәтерге иелік еткен. Зерттеу авторлары жазғандай, инвестиция ретінде ақша жылжымайтын мүлікке салынған сияқты. Ауданында зерттеушілердің жазуынша, Орталық сайлау комиссиясының ОСК бұрынғы төрағасы Берік Имашевтің отбасына тиесілі кемінде 2 пәтер бар. Бұрын әділет министрі және президент көмекшісі болып істеген Берік Имашев 2016 жылдың қыркүйегінен бастап шамамен 5 жыл Қазақстан ОСК төрағасы қызметін атқарды.
оның ұлы Әлжан Имашев 2022 жылғы қаңтар оқиғасынан кейін мемлекеттік компаниядағы қызметінен кетті. Сол кезде әкесі ОСП төрағасы лауазымынан босады. Кіші Имашевтің иелігінде құны 310 мың доллардан асатын пәтер болған. 2022 жылдан кейін ол мүлік сатылды немесе басқа біреулердің меншігіне өтті. Әлжан Имашевтің анасы Берік Имашевтің әйелі Лейла Адайбекованың да Араб әмірліктерінде пәтері бары анықталды. Оның ауданындағы пәтері шамамен 210 мың доллар тұрады. Берік Имашев экс-президенттің үлкен қызы Дариға Назарбаеваның құдасы. Дариғаның ұлы Нұрәлі Әлиев Имашевтің қызы Айдаға үйленген. Дубай, Қазақстанның өзге астанасы зерттеуінде Қорлан Шәріпбаева да аталған. Оның әкесі қайратты жұрт Дариға Назарбаеваның күйеуі деп айтады. 2022 жылғы қаңтар оқиғасынан кейін Қайрат Шәріпбаев Қазтрансгаз ұлттық компаниясындағы басшы қызметінен кетті. Қорланның ауданындағы құны 250 мың долларға жуық пәтері 2022 жылдан кейін сатылған немесе басқа адамдардың меншігіне өткен. 2022 жылдың қаңтар айында Азаттық жариялаған журналистік зерттеуде Қорлан Шәріпбаева Алматының тау бөктеріндегі жер телімінің иесі екені көрсетілген. Онымен Нұрсұлтан Назарбаев, экс-президенттің үш қызы және немере інісі Қайрат Сатыбалды көрші тұратыны айтылған. 2022 жылдан кейін зерттеуде аталған жылжымайтын мүлік иелерінің көбі оларды басқа адамдарға сатқан немесе меншігіне берген. Жаңа зерттеуде ауданындағы құны 29 миллион доллардан асатын вилла қазақстандық Пануар Омарованың иелігінде болғаны айтылған. Оның күйеуі Асылбек Кәрібаев Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының құрылымына кіретін көптеген мұнай компанияларында топ менеджер болып істеген. 2022 жылдан кейін Омарова әлгі мүлікті сатқан, немесе басқалардың меншігіне өткізген дейді зерттеу авторлары. Құны 510 мың долларға жуық пәтердің иесі, Қазақстанның Нидерландтағы елшісі Асқар Жұмағалиевтің анасы Хайсын Жұмағалиева деп көрсетілген. Жұмағалиеваның бизнестегі жетістіктері жайлы толымды мәлімет жоқ. Алайда, ол құрылысқа, мүлікті жалға беруге және басқаруға байланысты 6 компанияға иелік етеді деп жазылған журналистік зерттеуде. 2020 жылдың шілдесінде Асқар Жұмағалиев цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі қызметінен алынып, кейін Қазақстанның Нидерландтағы төтенше және өкілетті елшісі болып тағайындалды. Бұрын ол премьер-министрдің орынбасары, Қазақтелеком және Қазатомөнеркәсіп компанияларын басқарды, 4 рет министр қызметінде болған. Жұмағалиев Конституциялық кеңесті 5 жыл бойы басқарған 2022 жылдың аяғында таратылып, Конституциялық сот ретінде қайта құрылған Қайрат Мәмейдің қызы Айнұрға үйленген. Мәмей Сенат төрағасы, бас прокурор, жоғарғы соттың төрағасы лауазымын атқарған. Оның ұлы Мирас Мәмей 2022 жылдан кейін Дубайдағы мүлкін сатқан немесе өзгеге берген деп жазады зерттеу авторлары. Ауданында құны 785 мың доллар тұратын жылжымайтын мүлкі болған. Зерттеуде Дубайдың дәулетті адамдар тұратын ауданында Қазақстанның индустрия және инфрақұрылымдық даму экс-министрі Қайырбек Өскенбаевтың қызы Камила Жарлығапованың 790 мың доллар тұратын пәтері бары айтылған. Қайырбек Өскенбаев шамамен 20 жыл үкіметтік құрылымдарда жұмыс істеді. Әр жылдары бірнеше министрліктің комитеттерін басқарды. Бәйтерек холдингінің басқармасы құрамында болған және Отбасы банкі директорлар кеңесін басқарған. Бірінші вице, министр, кейін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі болды. Ол бұл қызметтен 2023 жылдың қаңтарында кетті. Зерттеу авторлары басқа да көптеген жылжымайтын мүліктің арасында құны миллион долларға жуық екі пәтер барын айтады. Олардың иелері ретінде бұрынғы көлік және коммуникация министрі Берік Камалиевтің ұлдарының аты жөні аталған. 2022 жылдың сәуірінде президент Батыс Қазақстандағы жолдар уақытылы жөнделмегенін сынға алғаннан кейін Берік Камалиев министр қызметінен алынды. 2022 жылдан кейін Камалиевтер пәтерлердің бірін басқа адамдарға сатқан немесе меншігіне өткізіп берген, ал екіншісіне әлі де иелік етеді. Жылжымайтын мүліктердің иелері туралы тарап кеткен деректерден 2022 жылға қарай Дубайда кемінде 253 миллион доллардың жылжымайтын мүліктері қазақстандықтардың иелігінде болғанын көреміз деп жазады зерттеу авторлары. Шетелде жылжымайтын мүлікке иелік етуге заң тыйым салмайды. Бірақ аталған адамдардың қаншасы өз активтерін декларациясында көрсеткені, қаншасы жасырып қалғаны,
ал кей жағдайда Дубайда жылжымайтын мүлік сатып алған ақшаның төркіні белгісіз қалып отыр.